Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер. Бүгін бізде технология процестер мен материалдар жобалау пәнінен 4-ші практикалық жұмыс. Тақырыбы цехтің көмекші және көтергіш транспорттық жабдығын таңдау және есептеу. Нанотехнология және металлургия кафедрасының оқытушысы Арина Масаня Асқартайқызы. Келесі бізде сабақтың мақсаты ол бізде көмекші және көтергіш жабдықтарды есептеу, әдістемесін зерттеу. Сабақтың жоспары жүк көтергіш транспорттық жабдықты таңдау және оны негіздеу. Және негізгі және қосымша жабдықтар болып табылады. Жалпы ішкі цехтік тасымалдау шикізат және дайын өндіріс қосымша және жөндеу материалдарын, өндіріс қалдықтарын, жабдықтар мен аспаптардың орнын ауыстыру үшін қажет болып табылады. Яғни ішкі цехтік тасымалдау дегеніміз осының барлығы үшін қажет. Тасымалдау мерзімдік әрекеттің көмегімен жүзеге асырылады. Яғни көпірлік крандар, аспалы және теміржол арбалары, электрокарлар, тиегіштер және тағы басқа. Сонымен қатар үзіліссіз тасымалдау нысандарымен рольгандар, конвейерлер және тағы басқа. Тасымалдау нысандарының типі мен саны технологиялық үрдістің сипаттамасы мен тасымалдаушы жүкке сонымен қатар цехтің өнімділігіне байланысты болып табылады. Технологиялық қажеттіліктер үшін кранның жүк көтергіштігі тасымалдаушы жүк пен көтергіш құрылғының жалпы массасының негізінде таңдалады. Шикізат жартылай өндіріс және дайын өндірісті тасымалдау үшін арнайы дейферлер бар және электромагнитті жалпы мақсаттағы крандар қолданады. Сұйық металл бар ожаулар тасымалдау үшін негізгі және қосымша көтергіш механизмдер бар крандар, ал ұзын дайындамалар мен өнімдер үшін әртүрлі типке көтергіш құрылғылар мен икемді аспалы траверсалары бар крандар қолданады. Оларға яғни таспалы, пластинкалы, арбалы, қырғыш, роликті, адымдық, вибрациялық конвейерлер жатады. Сондай ақ элеваторлар, итергіштер қолданылады. Операциялар арасында және қоймадағы аралықтар және екі аралық арасында прокатты тасымалдау үшін рольгандар қолданады. Механикаландырылған көлікті жобалау тапсырмасы технологиялық жабдықтың орналасу жоспары болып табылады. Яғни оны қалай түсінеміз? Яғни жаңағы біздің шығаратын өнімге жаңағы біздің осы тасымалдаушы құрылғылардың қажеттілігіне байланысты істейміз, біз жаңағы түрін таңдаймыз, яғни мысалы жаңағы алдында айттық, ол жаңағы үздіксіз тасымалдау құралдарына, ол жаңағы үздіксіз тасымалдау құралдарын массалық жүктелме технологиялық процестерге қызмет көрсету мақсатында қолданады дедік. Оны яғни қалай түсінеміз? Яғни жалпы технологиялық процестер біз барлық осы жаңағы белгілі бір өнім алу үшін кеткен алу үшін керек жаңағы процестерді айтамыз, жалпы технологиялық процестер. Оның ішінде оған жаңағы керек құрылғылардың түрлерін атап өттік. Оның ішінде жаңағы механикаландырылған көлікті жобалау тапсырмасы ол жаңағы технологиялық жабдықтың орналасу жоспары болып табылады. Цехтік көліктің құрылымдық бөлігіне жинастыру жүйесі мен өндіріс қалдықтарын утилизациялау жатады. Ол негізгі және өнімнің өндіріс үрдісі кезінде пайда болатын қалдықтарды цех сыртқа шығару болып табылады. Яғни жаңағы керек емес бізге шыққан өнімдерден шыққан қалдықтарды біз не істеуіміз керек? Сыртқа шығарып, әрі қарай оны жаңағы керек жеріне жөнелтуіміз керек. Сол үшін де бізде осы жаңағы цехтағы жаңағы көліктік құрылымдардың атқаратын қызметі өте зор болып табылады. Цехтік көліктің ажырамас бөлігі өндірістік қалдықтарды тазарту және қайта өңдеу жүйесі болып табылады. Ол негізгі өнім қос, шаң, қабыршақты, жолқаны, кесектер пайдаланылған майлар, қоқыстар мен тағы басқа. Өндіріс қалдықтарын жинау ожаулар, транспортерлер, қораптар, контейнер және тағы басқа құрылғыларды қолданады. Жалпы осы тапсырмаларға тоқтала кететін болсақ, осы практикалық жұмыс бойынша әрқайсыңызға жеке тапсырма беріледі. Қосымша жабдықты таңдау және оны есептеу. Қосымша жабдықты қалай таңдайсыз? Яғни сіздер өздеріңіздің дипломдық жұмыстың тақырыбы бойынша
бастапқы есептеменің ақпараттарын содан аласыздар, сосын өздеріңіз дипломдық жұмыстарыңыз бойынша есептейсіздер. Сұнылған әдебиеттер 1-ден 6-ға дейін берілген, ол бізде универ сайтында көрсетілген. Осындай сұнылған әдебиеттердің толығымен ақпарат. Осымен 4-ші практикалық жұмыс тамамдалды. Назарларыңызға рахмет.